Армысыздар ағайын. 2020 жыл түбегейлі саяси реформалар жылы. Соның бірі ауыл әкімдерін сайлау мәселесі. Ауыл әкімдері билік пен қоғам арасындағы берік байланыстың бірінші баспалдағы. Ұйымдастыру мен басқару институтының бастау негізі. Демек, ауыл әкімдерінің замана сұранысына сай болуы уақыт талабы. Бұл саяси саладағы реформаларымыздың бастамасы ғана. Оның жаңғыртуысы жалғаса бермек. Мемлекеттік биліктің барлық дерлік құрылымдарын реформалар күтіп тұр. Жаңғыртудың негізгі мақсаты тұтас мемлекеттің тиімділігін арттыру. Кішкене енді кешеуілдетіп болсын, осындай жақсы бастама көтеріліп жатыр. Енді бұл жағынан қарайтын болсақ, әлі нақты механизмі айтылған жоқ. Жергілікті өзін-өзі басқарудың бір жақсы қадам болғанмен. Енді әрине ауыл халқы сайлағаннан кейін ол жерде жауапкершілік күшейеді деп ойлаймын. Және бұрынғыдай, мысалы, бөтен бір кездейсоқ адам, аудан әкімі енді бұрын механизм қалай болды? Аудан әкім ұсынатын, жергілікті халықпен кеңесе отырып, оны аудандық мәслихат сайлайтын, және аудандық мәслихатта ол адамды білмеуі мүмкін. Ол жақсы бағдарлама ұсынып, немесе аудан әкімінің енді беделінің арқасында өтіп кетуі мүмкін. Енді бірінші кезекте мен ойлаймын, жастар әрине қазір енді мынау әлеуметтік желі деген өте бір жақсы платформа болып тұр ғой, халық пен биліктің арасындағы, немесе жалпы халықтың хал жағдайын білуге болады осы әлеуметтік желіге қарап, менің өз жеке ойым. Сонда енді көптеген жастар шығып жатыр, мемлекетке қызмет еткісі келетін, отансүйгіштік болу керек, патриоттық сезім болу керек кез келген мемлекеттік қызметшіге. Әрине, мысалы, өзім патриотпын деп санайтын жастар осындай қызметтен бастап мемлекетке қызмет етуіне болады. Егер азаматтарымыздың әл-ауқатын шын мәнінде жақсартқымыз келсе, олардың өздерін осы іске белсенді түрде тартқан жөн. Алдағы саяси реформалардың барлығы халықты мемлекеттік басқару ісіне кеңінен қатыстырудың зор мүмкіндігі. Келесі жылы бір қатар ауылдық округ әкімдерінің өкілеттік мерзімі аяқталады. Ауыл әкімдерінің тікелей сайлауын өткізуге болады деп ойлаймын. Жергілікті билік өкілдерінің сайланбалы болуымен қатар, мемлекеттік басқару деңгейлері арасындағы құзыреттерді бөлу және жергілікті өзін-өзі басқару ісін айқындап алуымыз қажет. Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына жолдауынан. Осы кезге дейін жергілікті басқаруының тиімсіздігінен ауыл шағын қалашықтарда әлеуметтік мәселелердің ушығып кеткен жағдайлары кездесті. Жергілікті өзін-өзі басқару туралы заң арқылы жергілікті билікке дербестік беріп, басқару өкілеттігін табыстау замана талабы. Сонымен әкім сайлауы бізге не береді? Біріншіден, ауыл әкімдерінің кәсіби шеберлігі мен менеджерлік қабілеті сыналады. Екіншіден, ауыл әкімдерінің облыс, аудан басшысына тәуелділігі азайып, дербес жұмыс істеуге мүмкіндік алады. Үшіншіден, халықтың сайлау мәдениеті қалыптасады. Төртіншіден, әкімдерге деген теріс көзқарас өзгереді. Бесіншіден, саяси басқару шаруашылық мәселелерінде өзара жауапкершілік формуласы құрылады. Алтыншыдан, ауыл тұрғындарының азаматтық белсенділігі нығаяды. Жетіншіден, аграрлық түйткілдер шешімін табады. Сегізіншіден, ауыл шағын кент инфрақұрылымына ерекше назар аударыла бастайды. Тоғызыншыдан, саяси шешімдердің қабылдануында ауылдықтар мүддесі барынша ескеріледі. Оныншыдан, жергілікті өзін-өзі басқаруға бет бұру арқылы арасы алшақтап кеткен ауыл қала тепе-теңдігін сақтауға мүмкіндік аламыз. Шыны керек, ауылдағы тұрғын суы жоқ болса да, светі жоқ болса да, жолы жоқ болса да, кімге барады бірінші? Ең бірінші жетіп барып аудан әкіміне, облыс әкіміне бармайды, ауыл әкіміне барады. Сондықтан халықпен бірінші линияда фронтта жұмыс істейтін ауыл әкімі, сондықтан ол өз ауылының беделді бір адам болу керек деп ойлаймын. Және ауыл тұрғындарына айта алмайсыз ғой, мынаны сайлаңдар деп. Өйткені ауыл сол адаммен жұмыс істейтін болғандықтан бұл жерде кішкене демократиялық көріністер сипат бар ма деп ойлаймыз. Жасыратын жоқ, ауыл әкімдерін сайлауда бір қатар мәселе бар. Біріншіден, үміткерлерді талқылаудың болмауынан халықтың сайлауға ықпалы өте төмен. Екіншіден, ауыл әкімдерінің жиі ауысуы.
Көп жағдайда 4 жылға сайланған әкім мерзімі аяқталғаннан кейін басқа лауазымға тағайындалып кетеді. Яғни ол тағы 4 жыл ауылды басқаратындай жігерлендіру тетіктері жетілмеген. Ауылды басқаруды ынталандыру тетіктерін қалыптастыру қиын емес. Ол үшін заң шеңберінде сайлау құқығы қағидаттары бойынша тікелей сайлау жүргізу ұсынылуда. Жаңа заң жобасында мұның бәрі нақты көрсетілген. Заң жобасы бойынша 4 жыл әкім болғаннан кейін ауыл әкіміне іріктеу немесе конкурс жүргізбей-ақ Б корпусындағы әкімшілік лауазымға тағайындала алатындай мүмкіндік беру көзделген. Ауыл әкімдерін тікелей сайлау институты Германия, Швейцария, Канада, Польша секілді елдерде өзінің тиімділігін көрсетіп отыр. Ауыл әкімдерінің сайлаудың нәтижелілігі бірнеше алғышарттарға байланысты. Біріншіден, жергілікті өзін-өзі басқару туралы заңды жаңадан қабылдау аса маңызды. Екіншіден, облыс пен аудан мен ауыл арасындағы аражықты анықтап, әрқайсының өз айналысатын ісі, миссиясын анықтайтын құжаттың орны бөлек. Ауыл әкімі сайлағанмен оны жарайды сайладық, бірақ оның қолында егер түк болмаса, қаражат болмаса, екінші мәселе. Қазір 4-ші бюджет бекітілді, бірақ та олар енді азын-аулық салықтан түсетін, енді миллион болсын, 500 мың түсе ме, одан көп түсе ме, бірақ бұрынға қарағанда сәл енді аудандық бюджетке жалтақтамайтын болды, кішкене болсын. Бірақ та әлі де дегенмен көп ауылдар бізде дотациялық қой. Ол салық түсе ме, түспей ме, сондықтан бұл жағында ескерілу керек. Мен мысалы Ресейде оқу барысы бойынша стажировкадан өткен кезде байқадым, оларда да мысалы поселенияларды жаңағы әртүрліше екен сайлайды екен, бірақ та қаражат болмаса, екінші мәселе соған келіп тұрған. Олар жаңағы сайлаудан өткен, бірақ қаражат болмағандықтан бұл жерде қолдар байланады да. Ал ешқандай сен керемет жақсы әкім болғаныңмен, егер сенің қолыңда мүмкіндіктер болмаса, бұл әкім түк те істей алмайды деп ойлаймын. Егер ауылдың өз бюджеті болса, ауыл әкімімен қатар 7 адамнан тұратын ауылдық кеңес сайлануы керек. Сонда ауылдық кеңес бюджетті бекіту құзыретіне ие болады. Жергілікті өзін-өзі басқару заңында ауылдың бүкіл функциясы мен бюджеттің кіріс бөлігі анықталған жөн. Жақсы өмір үшін ең бірінші салықтан болса, ол ең бірінші ауылда жаңағы коммерциялық нысандардың ашуына ықпал ету. Ауылдың өзі көркею. Сырттан инвестор егер шама келсе, әр ауылда өзінің жері бар ғой, инвестор тарту. Сол жағында жұмысты. Мүмкін құс фабрикасын ашу несі туындайыр. Может одан да басқа, может кірпіш шығаратын завод, кішігірім болса да. Мүмкін мал бордақылауға. Қазір көп жерде жайылым жоқ деп жатыр ғой. Бордақылауға жайылым керек жоқ мысалы. Қосымша қандай табыс көздері бар? Облыс пен ауданнан тікелей мақсатты түрде жіберілетін қаржы көмектер мен дотациялар қайда жұмсалады? Осындай мәселелерді шешуде ауыл әкімі мен ауыл кеңесінің құзыретінің болуы шарт. 2019 жыл қаңтар айынан бастап 4-ші деңгейлі бюджетке өттік. Ол 4-ші деңгейлі бюджет, ол біздің самосоветный бюджетіміз, өзіміздің өзіндік бюджетіміз. Ол бюджет бізде 6 салық түсімі бойынша түседі. Сол салық түсімі бойынша түскен бюджеттерді біз ауылдық сообщество бар, қоғамдастық, өзіміздің сайлаған жаңағыдай азаматтарымыз бар, ақсақалдарымыз бар, оның ішінде жастардан 1-2 адамдар, сосын жаңағы директор школы бар, солармен ақылдасып жаңағы бюджетті қай салаға бөлеміз. Жоғарыда айтқандарымыздың барлығы халық сайлаған әкімнің атқаратын жұмыстары мен міндеттері. Ал сол әкімді халықтың таңдауы мен сайлауы аса жауапты іс. Байқасақ, ауыл әкімдерін сайлауда біраз тәжірибеміз бар. Бірнеше сайлауда өткіздік. Орталық сайлау комиссиясының мәліметіне қарағанда, 2013 жылға дейін елімізде әкімдерге қатысты 3 сайлау науқаны өткізіліпті. Айталық, 2001 жылы 28 ауыл әкімі сайланса, 2005 жылы 4 аудан әкімі осындай сыннан өткен. Ал 2006 жылы 59 аудан және қала әкімі сайланған. Ауыл әкімдерін сайлау бүгінде пісіп жетілген халықтың көкейінде жүрген орынды ұсыныс. Жасыратыны жоқ, қазіргі ауыл экономикасы, ауыл шаруашылығы өзге салалардан көп артта қалды. Оның басты себебі ауыл әкімдердің жоғары жақтан таңдаусыз тағайындалуы.
Өйткені аудан әкімінің қойған адамы сол жердің проблемасын білмейтін, тіптен сол округтың тұрғындарын танымайтын адам болуы мүмкін. Тек мансабы үшін келген жоғарыдағы бір көкесінің еркесі еместігіне кім кепіл? Мұндай уақытша басшысы бар ауыл қайтып көркейеді, әлеуметтік тұрғыдан қалай дамиды? Ауылдық округтерде әкім болуға лайықты қолынан іс келетін азаматтар аз емес, яғни таңдау бар деген сөз. Әсіресе жастар жағынан үміт зор. Бұл Қоржа ауданындағы центральный селолық округі. Көпұлтты елді мекеннің жас әкімі Самат Мейірманов. Өткен жыл сайланған. Халық қалаулыларының шешімімен бір жыл ішінде өзінің қарым қабілетімен ел құрметіне бөленген іскер басшы. Болашақта ауыл әкімдерінің ашық әрі әділ сайлауына түсу үшін тәуекелге дайын. Наша задача быть настолько коммуникабельным, чтобы каждого жителя знать в лицо. Сейчас бүгінгідей ақпаратты технологиялардың дамыған заманында оның жетістіктерін мейлінше толық пайдалану уақыт талабы. Біздің округте кері байланыс жүйесі жақсы жолға қойылған. Айталық, қандай да бір проблема туындап қалған жағдайда тұрғындар менімен гаджет арқылы тікелей байланысқа шыға алады. Бұл мәселені шұғыл әрі тиянақты шешудің оңтайлы жолы. Түптеп келгенде атқарушы биліктің негізгі міндеті халыққа сапалы қызмет көрсету екендігін ұмытпағанымыз абзал. Ашық, жігерлі, заманауи белсенді жастардың уақытысы қазір. Ендігі мәселе өз әкімін жергілікті халықтың өз сайлап алуына мүмкіндік беру керек. Тек азаматына қарап қана емес, әкімін де көріп, ауылын тани алатын деңгейге жету бүгінгі заман талабы. Петровкада да біршама істер атқардым. Петровканың халқы да жақсы неде ойда қалды мен жайында. Енді мен қазір Ақбел округінде міне бір жыл ғана жұмыс атқардым. Оның өзінде де біршама жұмыстар атқарылды. Әлеуметтік салалар, социальный объект дейді ғой. Мектептер, клубымыз бар. Солардың бәрі жаңағыдай ағымдағы жөндеуден өткізілді. Сондай-ақ тағы бір ауылдың жаңағыдай освещение дейді. Соларды жөндедік. Содан енді мен өзім ойлаймын, қорықпаймын деп. Солсын осы сайлау кезінде мысалы ауылдық округте, сол округте тұратын адам болса екен, сол округтен сайланса, ол ауылдың мұқтажын жаңағыдай бірге, жаңағыдай ыстығына, суығына бірге төзетін адам сайлану керек. Әкім болып орналасқаннан бері өзі бағдарлама жасағанбыз. 10-11 жылдары комплексный жоспар дейді. Ауылдың көркейту жағынан. Оның ішінде жарықтандыру кіреді, оның ішінде су мәселесі кіреді, оның ішінде жол мәселесі. Осы үш мәселе ең үлкен мәселелердің бірі ауылдың. Соның енді жарықтандыру біз толықтай аяқтадық ауылды. Ендігі мәселе бізде қазір су мәселесі болып тұр. Қазір түгел құжаттардың бәрін дайындадық, экспертизадан өтті. Республика бойынша қазір осы 21 жылдың бюджетінде ол тұр. Бәрі жақсы болған жағдайда осы 21 жылы ауылдың халқына ауыз су беріледі. Рас, бұл бастамаға кедергі келтіретін бір мәселені естен шығармағанымыз абзал. Ол ауылдық жердегі ағайынның туысқандық, рулық сипаттағы мықты бірлігі. 40 рудан тұратын ауылдар бар. Сондықтан алдымен ауыл әкіміне кім ұсынылады, мұнда жан-жақтан реттеп алған дұрыс. Ауыл әкімінің сайлаудың алғашқы жылдарында трибалистік мүдденің белең алуы әбден мүмкін. Содан кейін елдің көз жеткен соң ғана ауыл әкімінің қабілетіне, белсенділігіне қарай таңдау басталады. Кез келген лауазымға мемлекеттік қызметте біліктілік талаптары бар әкімшілік лауазымға. Бұл мысалы селолық, поселкелік әкімдердің лауазымы болу үшін онда да белгілі бір қызмет өтілі қажет. Бұл жүргенде жаңа бірден бір жас бала әкім болады деп айта алмаймын, себебі жаңағы біліктілік талаптарына сай келу керек. Тәжірибесі болу керек, әрине міндетті түрде. Немесе басқа да осы мемлекеттік қызметке келетін сала бойынша 4 жылдан аспайтын қызмет өтілі болу керек. Оның ішінде мемлекеттік органдарда қызмет өтілі болу керек деген сияқты сондай біліктілік талаптары бар. Ауылдағы сайлау мәселесі азаматтар арасында жаңа саяси мәдениеттің қалыптасуына да оң әсерін тигізеді. Әрине, рушылдық пен жершілдік, демократиялық институттардың қызмет етуін тежеуі де ықтимал. Бірақ батыл қадамдарға бару, рушылдықтың жағымсыз ықпалын әлсіретудің бірден бір жолы.
Қазақстанда жаңа 2500-ден астам ауыл бар ғой. Енді әр ауыл, бір ауылға ұқсамайды шынын айтқанда. Енді таза қазақи ауылдар бар. Енді трайбализм мәселесі әрине ол көрініс береді, бірақ одан қорқсақ, біз тағы 50 жыл тосамыз ба, 100 жыл тосамыз ба, сондықтан бастауымыз керек. Бұл енді қателіксіз болмайтын шығар. Бірден бәрі идеальный болу ол мүмкін емес, кез келген елде олай болған емес. Сондықтан бастап өзі халық түсінетін болады деп ойлаймын. 1-2 сайлау өткеннен кейін ол өз руласын сайлап алып, ол егер түк істемей жатса, халық оны келесі сайлауда сайлай ма, сайламай ма. Сондықтан қателіктер арқылы үйренеді ғой. Әкімге көп нәрсе байланысты ғой. Сол жердегі ұйымдастыру, халыққа бағдарламалар таныстыру, оны жаңағы іскерлікпен шеше білу, жоғары жақтағыларға алашапқын жүгіру, сұрау, жаңағы неге кіретін сұрауға мүмкіндік бар жерлерде ол әкімнің тікелей харизмасына, оның қабілетіне байланысты. Сондықтан бұл жерде ұйықтайтын әкім кері жоқ, бізге деп өзі халықта ойлайтын шығар деп ойлаймын. Әртүрлі ауылдар болады. Мысалы, орыс қазақ араласқан ауылдар бар, және де таза қазақтар тұратын ауылдар бар. Содан 1-2 рудың жаңағыдай ақсақалдары өздерінің жаңағы руынан ұсынуы мүмкін. Ол жағынан енді былай ойласаңыз, ол уақытша нәрсе. Ол жаңағы ақсақал сайлау мүмкін сол өзінің руласын. Бірақ егер ертең ол өзінің руласы өзіне жаңағыдай жамаатты болып жатса, ол қиын нәрсе. Өйткені алға қойған мақсатын, жаңа жұмыс, өзіміздің жұмысымыз бар ғой. Сол жұмысты реттей алмай жатса, бір жаңағыдай қаржылық мәселелерді реттей алмай жатса, онда ол уже жаңа ақсақалдың өзіне керексіз болып қалады. Көрдіңіз бе? Ақсақалдың өзіне жаңағыдай кір келтірген болып саналады. 4-ші деңгейдегі бюджетті қалыптастыру процесі келер жылы аяқталса, ауыл әкімдерінің тікелей сайлауы өз-өзін ақтайды. Өйткені билікке жергілікті халықтың сеніміне ие болатын адамдар келеді. Бұл жерде ағайынның емес, ауылдасың тайы olsun деген қағидамен өмір сүріп, барша жұрттың ауылды көркейтуге үлес қосқаны абзал. Ептеп тарихқа жүгінсек, 2013 жылғы ауыл әкімдерінің сайлауы еліміз үшін жөні бөлек, маңызы зор саяси оқиға болғаны рас. Бұрын әкім сайлауы бірнеше мәрте сынақ жүзінде жүргізілсе, енді жалпы мемлекеттік ауқымда өткізілмекші. Жарығыңыз, суыңыз, жолыңыз жұмыс істеп тұрса, онда сіз өзіңізді ары қарай басқа шаруаны реттей бересіз. Енді әкім бұл үш мәселеге ғана жауап бермейді. Ол мысалы өзінің әкімшілік бөлінісіндегі қандай мәселе туындайды, соның бәріне өзі жауап береді. Мысалы, мал ұрлығы ма, не бір мысалы жолда бір машина көлік сынып қалды ма, қыс ішінде мысалы жол тазаланбай қалды ма, соның бәріне өзі реттеп отырады. Ол бір ғана саламен жұмыс істемейді. Енді ол жаңағыдай ішкі істер органдарымен, мысалы участковый инспектор полициямен де жұмыс істейді, дәрігермен де жұмыс істейді, және директор, мектеп директорымен де жұмыс істейді. Тығыз байланыста. Осы саяси қадам арқылы жергілікті өзін-өзі басқару саласына үлкен бетбұрыс жасалды. Сол жылы жаңа бастаманың Қарағанды облысындағы көрсеткіштері төмендегідей. Өңір бойынша 129 аудан, қала, село әкімдерін таңдауда 400-ге жуық үміткер тіркелген. Олардың арасында мұғалім, инженер, экономист секілді мамандық иелері басым. Сайлау нәтижесінде 47% село, кент әкімдері ауысса, 53% өз орындарын сақтап қалды. Халқымызда әкім бол, халқыңа жақын бол деген тамаша нақыл бар. Бұл дана халқымыздың биліктің бетін өз елінің мүддесіне бұруға ниетінен туған шешім болса керек. Енді халқына жақын әкімді таңдау сол халықтың өз қолында. Егер ауыл аймақтарда әкімдер сайлауы ойдағыдай іске асып жатса, 2027 немесе 2030 жылдары аудан әкімдерін сайлай бастауымыз мүмкін. Сондықтан ауыл әкімін сайлау бұл алғашқы тест. Бұл айрықша назар аударуыңыз қажет ететін басқару жүйесі. Көріскенше күн жақсы болсын ағайын.